Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, құрметті қазақ елі. Міне, осыдан бір ай бұрын, бір айдан кішкене уақыт асты, бір 5-6 күн. Құдай қаласа, мына құрмамызды осы отырғызған болатынбыз осылай. Міне, өсіп шықты. Алдында бір кісілер мықты болсаң құрма өсір деді, құрманы өндір деді, сосын бір-екі бейнероликтер түсіріп осылай өндірген едім. Бір кісілер айтты, әлі сен құрманы шығарған жоқсың, өсірген жоқсың, сен енді өндірдің деді. Енді міне, Аллаға шүкір, міне өсіп үлкейіп қалды. Бір ай болды, міне. Құдай қаласа, осылай өсірсеңіздер болады. Міне, міне мынау енді шығып жатыр, міне, байқасаңыздар, міне, міне осыдан жанынан шығып келе жатыр.